Ассаламу алейкум. ТДК 42 арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі студияда Еркебұлан Нұрпейісов. Алдымен аңдатпа. Ішкі істер министрлігі мен қаржылық мониторинг агенттігі күш біріктіріп, қаржылық қылмыстарды тергеуге кірісті. Қылмыстық кірістерді заңдастыруға қарсы күресе отырып, бұл жұмысты жедел атқаруға болады деп отыр орган басшылары. Оралда Ақжол Қазақстанның демократиялық партиясы су тасқыны кезінде күрес шараларына белсенді қатысқан әскерлерге алғыс білдіріп, партияның ұлттық кеңесі атынан 99-250 әскери бөлімі аумақтық қорғаныс бригадасының 10 қызметкеріне апатпен күрескені үшін медалін табыстады. Ішкі істер министрлігі мен қаржылық мониторинг агенттігі күш біріктіріп, қаржылық қылмыстарды тергеуге кірісті. Қылмыстық кірістерді заңдастыруға қарсы күресе отырып, бұл жұмысты жедел атқаруға болады деп отыр орган басшылары. Елордада екі ведомствоның басшылары өзара ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойды. Құжатты кірістерді жылыстатудың жоғары тәуекелмен байланысты қылмыстарға қарсы іс-қимыл бойынша ведомстволар арасында тығыз өзара іс-қимылды көздейді. Келісім шеңберінде қаржы мониторинг органдарының қызметкерлері полицияның жедел тергеу топтарының құрамына кіреді. Сондай-ақ ақшаның соңына түс қағидаты бойынша қаржылық тергеу қатар жүргізілетін болады. Ішкі істер министрлігі Қазақстанның Орталық Азиядағы есірткі өндірісінің эпицентріне айналғанын айтады. Есірткі үшін қатаң жазалау шараларына қарамастан, біздің синтетика көрші Қырғызстан мен Өзбекстанның нарықтарын белсенді түрде толықтырып жатыр. Елде есірткі өндірісі үшін жазаны қайта ету керек, дейді құзырлы орган өкілдері. 20 жылға дейін бас бостандығынан айыру немесе өмір бойы бас бостандығынан айыру туралы ұсыныс бар. Енді полиция қаржы мониторинг жөніндегі органдармен қылмыстық кірістерді жылыстатуды бірлесіп қолға алмақ. Тәуекелі жоғары қылмыстарға қатысты қаржылық тергеуді қатар жүргізу институтын толыққанды қолданатын болады. В состав следственной оперативной группы теперь будут входить сотрудники. Жедел тергеу тобының құрамына қаржылық мониторинг агенттігінің қызметкерлері де кіреді. Қаржылық қылмысты анықтау тергеуі қатар жүргізіледі. Бұл жәбірленуші жағын құқықтық қорғауда тиімді болады. Ендігі Астана мен Қарағандыда ірі көлемдегі кірісті заңдастыру фактісі анықталды. Бұл есірткі тәркілеуден притон ұстағандардан алынған кіріс. Осы келісімге қол қоя отырып, жұмыс белсенді жүргізілетін болады. Сондай Қазақстанда синтетикалық нашақорлық өсуде. Есірткі саудасында дилерлер жастармен жұмыс істейді. Ол үшін заманауи технологияны кеңінен қолданып отыр. Хабарландыруларды тарату мессенджерлері криптоамиандарды қолданады, боттарды белсенді пайдаланады. Бүгінгі таңда қазіргі заманғы есірткі бизнесі дәстүрлі қаржыландырудан заңсыз криптоалмасу ұйымдары жәрдемдесетін криптовалюталар саласына көшті. Өткен жылдан бері Telegram әлеуметтік желісінде есірткі сату бойынша 55 интернет арна анықталған. Ішкі істер органдарына шамамен 30 материал жолданып, 18 қылмыстық іс тіркелген. Ежегодно из незаконного оборота. Жыл сайын заңсыз айналымнан ондаған тонна тыйым салынған заттар тәркіленеді. Ұйымдасқан топтар әшкереленеді. Бізге бірлесе отырып, қаржылық тергеуді қатар жүргізген тиімді болады. Ішкі істер министрлігі Қазақстанда есірткіге тәуелділердің саны ресми статистикадан 10 есеге көп деп есептейді. Себебі наркологиялық есепте 18 мыңнан астам адам тұрса, бірақ есірткіге тәуелділердің нақты саны шамамен 200 мыңға жетуі мүмкін. Енді есірткі пайдаланатындарды мәжбүрлеп есепке қою жоспарланып отыр. Соңғы 5 жылда тәркіленген және пайдалануға дайын синтетикалық есірткілердің көлемі 10 келіден тоннаға дейін күрт өсті. Айта кетейік, Ұлттық қауіпсіздік комитетінің күшімен 2024 жылдың басынан бері есірткі жеткізудің 40-тан астам арнасы жойылды. Бұл ретте қара нарықта тәркіленген есірткінің құны шамамен 17 миллиард теңгеге бағаланып отыр, ал айналымға жібермегені шамамен бір реттік доза 5 миллионды құрайды. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Оралда Ақжол Қазақстанның демократиялық партиясы су тасқыны кезінде күрес шараларына белсенді қатысқан әскерилерге алғыс білдіріп, партияның ұлттық кеңесі атынан 99-250 әскери бөлімі аумақтық қорғаныс бригадасының 10 қызметкеріне апатпен күрескені үшін медалін табыстады. Әскери қызметшілер 3 айға жуық уақыт халықпен күш біріктіріп, тасқынға тосқауыл қою шараларына атсалысты. Бүгінде бұл еңбек ақжолдықтар тарапынан бағаланып отыр. Биыл көктемде 2011 жылы орын алған табиғи апат қайталанып, Батыс Қазақстан өңірі тасқын судың құрсауында қалды. Аудандар мен облыс орталығында төтенше жағдай жарияланып, сала өкілдері мен тұрғындар күш біріктірді. Тасқынмен күресте Оралдағы 99-250 әскери бөлімінің қызметкерлері алдыңғы шепте жүргенді. Ақжол Қазақстанның демократиялық партиясы Батыс Қазақстан облысы филиалы төрағасының бірінші орынбасары Бағдат Ісмағамбет, облыстық мәслихат депутаты Ержан Хасанов, қалалық мәслихат депутаты
депутаты Юрий Казанин, партияның облыстық кеңес мүшесі Рахат Ашгалиев көппен бірге күш біріктірген әскерилердің көзсіз еңбегіне алғыс айтты. Салтанатты жиында Ақжол Қазақстанның демократиялық партиясы ұлттық кеңесінің шешімімен он әскери қызметшіге апатпен күрескені үшін медалі табысталды. Ажай өңіріндегі біраз әскери бөлімшелер келді. Мына өзіміздің мына Батыс Қазақстан облысында тікелей бригадамыз, әскери бригада тұрған, соны енді марапаттау үшін бүгін жиналдық. Онда бүгін 10 әскери сарбаз марапатталды. Бұл марапат Ақжол демократиялық партиясы төрағасы Азат Тұрлыбекұлы Перуашевтің тікелей тапсырмасы бойынша орындалып отыр. Неге десеңіз, партия әрдайым да халықпен бірге, әрдайым да тек қана осы алаш дегенде, халық дегенде тек қасына табылатын өзіміз партиямыз. 99-да 250 әскери бөлімінің мамандары төтенше жағдай кезінде өзен жағалауында қорғаныс бөгеттерін салып, азаматтарды қауіпсіз жерге көшіру шараларына атсалысты. Асылбек Түгелев 12 жылдан бері бұл салада қызмет атқарады. Сын сағатта халықтың бірлігін сақтап, жақсы іске ұйытқы болу әр перзенттің міндеті, дейді алғысқа бөленген әскери. Елімізге төнген табиғи апат кезінде 2024 жылғы наурыз және сәуір айларында су басу кезінде біздің әскери бөлім белсене қатысты. Атап айта кететін болсақ, біздің әскери бөлімнен 300-ге тарта әскери қызметші қатысты. Онда күн демей, түн демей әскери қызметшілер жоғары дәрежеде қызмет атқарды. Осы еңбегіміз еленіп атқанына Ақжол партиясына да және облыс басшыларына көптен көп рахметімізді айтамыз әскери бөлім атынан. Ақжол партиясы су тасқыны кезеңінде әр сала қызметкерлерінің белсенділігі мен ерлігін бағалаумен келеді. Бұл жолы партия тарапынан әскерилердің табандылығы мен батылдығы ескерусіз қалмады. Салтанатты жиында ақжолдықтар партия лидері Азат Перуашевтің құттықтауын жеткізді. Айым Сүлейменова, Алик Писаренко, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы. Биыл қыркүйектен 11 жастағы қыздарға адам папиллома вирусына қарсы екпе жұмыстары жүргізіледі. Мақсаты жатыр мойны обыр ауруының алдын алу. Ревакцинация жұмыстары, яғни қайталап егу 6 айдан кейін жүргізіледі. Елімізде бір жылда жатыр мойны обырының 1900-ге жуық жаңа жағдайлар тіркеледі. 600-ден астам әйел осы патологиядан көз жұмады екен. Статистикаға тоқталсақ, Қазақстанда жатыр мойны обыры қатерлі ісіктердің арасында сүт безі обырынан кейін екінші орында тұр. Соңғы 20 жылда сырқаттанушылық 26% артқаны анықталып отыр. Енді Батыс Қазақстан облысы бойынша қысқаша жатыр мойны қатерлі ісігінің статистикасына тоқталсақ, өткен жылдың аяғында Қазақстан республикасында 10.2 көрсеткіш көрсеткен болса, 100 000 халыққа тұрғынға шаққанда Батыс Қазақстан облысында 12.2 көрсеткішті көрсетіп, яғни республикамен салыстырғанда Батыс Қазақстан облысында 16.4% жоғарылағаны байқалады өткен жылы. Адам папиллома вирусына қарсы вакцина дүниежүзінің 135 елінде қолданылады. Әр адамда инфекция жұқтырудың 80% ықтималдылығы бар. Яғни 10 әйелдің шамамен 8-і өз өмірінің қандайда бір сәтінде бір немесе бірнеше типтегі вирусты жұқтырады. Жоғары таралымы 25 жасқа дейінгі әйелдерде байқалады. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұсыныстарына сәйкес, ұйымның ұсыныстарына сәйкес және ғылыми зерттеулер нәтижелері көрсеткендей, адам папиллома вирусына қарсы вакцинация ең жоғары иммундық жауап 9-14 жасында көрсетеді. Бұл осы жаста екпе жасау арқылы адам папиллома вирусы қарсы жоғары иммунитетке қол жеткізетіні болатын айтады. Сондықтан елімізде екпе жұмыстары 11 жастағы қыз балаларға жүргізілетін болады. Қазақстанда адам папиллома вирусына қарсы вакцинациялау үшін Мерк Шарп және Доум компаниясы шығарған 4 валентті Гардасил вакцинасы қолданылады. Ол адам папиллома вирусының неғұрлым онкогенді түрлерінен қорғайды. Еркебұлан Серікұлы, Айболат Жақыппар, Асылбек Абикенов, ТДК 42 телеарнасы. Ақтөбеде Есет Батыр атындағы мектеп-интернатта тәрбиеленушісінің өлімі бойынша сот ісі басталды. Сотталушылар осы мекеменің екі оқушысы. Олар олимпиадалық резерв мектебінде әлімжеттікпен айналысқан деп айыпталуда. Және 14 жасар Бексұлтан Әбубәкірдің өліміне де кінәлі деп айыпталып отыр. Сот барысы жайлы Айдос Мәлігұл айтады.
Кәмелетке толмағандардың істері жөніндегі мамандандырылған аудан аралық сотта негізгі сот талқылауы басталды. Естеріңізге салсақ, оқиға осы жылдың сәуір айында облыстық мектеп-интернатта Есет Батыр атындағы Олимпиадалық резерв колледжінде болған. Жатақана бөлмесіне есінен танып қалған 14 жастағы жас спортшы Бексұлтан Әбубәкірді құтқару мүмкін болмады. Ол жедел жәрдем көлігінде қайтыс болды. Ата-анасының айтуынша, олардың ұлы кісі қолынан қайтыс болған. Баланың өліміне спорт мектебінің басшылығын кінәлайды. Мекемеде әлімжеттік орын алған дейді. Қайғылы оқиға тіркелген күні кеште жоғары сынып оқушылары осы колледждің 21 жастағы студентімен байланысып қалған. Сол төбелесте Бексұлтанды кеуде тұсынан ұрып, жасөспірім есінен танып құлапты. Үшінші күні де ұрып тұр, төртінші күні де ұрып тұр. Еще жинап алып барлығы ұрып бір кабинетке. Бұл деген умышленное убийство, групповое убийство. Бұның бәрін кемелетке жасқа толмаған деп, біздің мына қоғам, бүгінгі мына саясат, мен түсінбедім. Бала өстіп өліп кете беретін болса, мектеп басшысы, мектеп білім беретін білім орталығы, сона атағы жарған спорт мектебі, жаңағы әлемді бағындыратын чемпионды бізде айтпаймын, қарусы жаулап алады деп спортпенен. А мына сол дәрежедегі спорт школа осындай болып тұрғанда, қылмыс жасады деген күдікпен 9 сынып оқушысы қамауға алынды. Ол марқұмға ауыр соққы жасады деп айыпталуда. Сонымен қатар спорт колледжінің студенті де қамауға алынды. Жас спортшының өліміне кінәлілерге абайсызда адам өліміне әкеп соқтырған денсаулыққа қасақана зиян келтіру бабы бойынша айып тағылды. Мұғалімдерді, директор ешкімді жазалаған жоқ. Тек қана екі баланы соттап қойыпты болғаны. Қалған 5 бала қайда? Қалған мектеп жаңағы басқармасы мұғалімдер қайда қарап отыр? Сонда мектепке баланы жібереміз де, сап-сау баланы жіберіп өлі қылып аламыз ба? Өзіміздің мына өсіп келе жатқан ұрпақ бір бірімізге жау болып өзімізді өзіміз өлтіріп жатырмыз. Марқұмның артында егіздің сыңары Есұлтан інісі қалды. Олар бірге оқып интернатта бір бөлмеде жатқан. Бір ғимаратта спорт мектебінің оқушылары мен колледж студенттері тұрады екен. Қайғылы оқиғадан кейін ата-аналары екінші ұлын спорт мектебінен шығарып алған. Айтуларынша, жасөспірім ағасының өлімінен кейін психологиялық соққы алған көрінеді. Және ол жерге барғысы келмейді екен. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы, Ақтөбеден. Демалыс күндері күзгі азық-түлік жәрмеңкесі өтіп, қалалықтар қолжетімді сауданың игілігін көрді. Бұл күнгі баға базардан 15-20% төмен, әсіресе картоп пен бау-бақша өнімдері молынан сатылды. Баға әдеттегідей емес, базар хақынан 10-15% төмен. Отандық өнімнің барлығы табиғи таза болғандықтан сапалы. Арзан бағамен азық-түлік сатып алуға шыққан халық көп. Бұл күнгі жәрменкеден облыс әкімінің орынбасары мен қалалық әкімдік және ауыл шаруашылығы басқармасының мамандары болды. Бүгінгі таңда осы жәрменкеде 240 тоннадан астам өнім ұсынылуда тауар өндірушілері тарапынан, жеке тұрғындардың тарапынан саяжайдағы. Енді жалпы жылдың басынан бастап алатын болсақ, жылдың басынан бері 67 жәрменке өткізіліп, ол жәрменкелерде 120 миллион теңгенің шамасында өнімдер ұсынылған халыққа. Сатушылар сауда сығызды. Баға қолжетімді болғандықтан сұраныс өте жоғары. Бұл отандық өнім өндірушілерге де қолдау. Тауарды кеше түсіріп қойып отыр. Бізге өткен жақсы, халыққа да жақсы ойды алғанда. Қарап өзі таңдап алып отыр бәрін алғанда. Бәрі свежий тұр. Ешқандай не жоқ, шамалы зат жоқ. Жәрменкеге ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілер, қайта өңдеу кәсіпорындары, саяжай иелері мен көтерме саудамен айналысатын кәсіпкерлер қатысты. Ауыл шаруашылығы тауар өндірушілеріне сауда орындары тегін берілді. Жәрменкедегі өнім нарық бағасынан 15% дейін төменгі бағада сатылды. Ертеңгілік сағат 9 бен түскі 13:00-ге дейін жоспарланған орталық көшедегі азық-түлік жәрменкесіне жұртшылық көп жиналып, онда олар қалаған бағаға қажетті азықтарын сатып алды. Біз әр уақытта осы жәрменкеге келіп жүреміз. Бағалар дүкендегілерден әжептәуір арзан және мына қаймақ майлардың сапасы өте жақсы. Ауылдан келеді ғой. Өзіміздің ауылдан келетін кісілерден алып отырамыз. Рахмет, сенбіде ғана болады. Демалыс күндері өте ыңғайлы. Мен осы жерде тұрамын. 7-8 жылдан бері тұрақты түрде өткізіліп келеді. 24 тамыз күні жәрменкеге Бәйтерек, Теректі, Ақжайық аудандарының тауар өндірушілері қатысып, 40 тоннадан астам көкөніс, бақша өнімдері, 10 тонна картоп, 0,6 тонна ет, 22 мың дана жұмыртқа және 0,8 тонна сүт өнімдері шығарылды. Бұл күнгі жәрменкеде кәсіпкерлерге ескерту де берілді. Яғни, алдағы уақыттағы осындай шараларда азық-түлік бағасын көрсетіп қоюы қажет. Сауда және тұтынушылардың құқықтарын қорғау департаменті әр өткізіліп жатқан ярмаркаға шығып, ақпарат үлестіреміз. Жеке кәсіпкерлерге түсіндіреміз.
товар саткан кезінде бағасын көрсетіп қойыңыз міндетті түрде, жазбаша түрде деп. Бірақ та көрсететіндері бар, жеке кәсіпкерлерінің көбі көрсетпейді бағасын. Сол жеке кәсіпкерлерінің, жеке кәсіпкерлерге тағы да айтап кетейін деп едім. Міндетті түрде товарды сатқан кезде бағасын көрсетіп қойыңыз. Жалпы жыл басынан бері Орал қаласы мен аудан орталықтарында барлығы 67 ауыл шаруашылығы жәрмеңкесі ұйымдастырылыпты. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Орал қаласының шетіндегі Бортауда орналасқан Атшабарда бәйгеден ел чемпионатының 9-шы іріктеу кезеңі мәресіне жетті. Жүйріктер додасына қатысқан 30 құнан жарыс көркін қыздырды. Көрермен делебесін қоздырған бәйге қорытындысында бірінші орын Бақтора атты құнанға бұйырды. Арғымақ Алматы қаласында өтетін ел біріншілігінің финалдық кезеңіне жолдама алды. Еліміздің әр түпкірінен келген 30 құнан жарыс көркін қыздырды. Әбдегенен ауыздықпен алса жөнелген құнандар көрермен алдынан өткенде түптен арқаланып кеткендей әсер қалдырды. Десе де айналым бұрысына жеткенде құнан күшін құртпауды ұйғырған шабандоздар тізгінді тартты. Төрт айналымда сынға түскен бәйгешілер екінші айналымда аяқтаған кезде 15 жүйрік суырылып алға шықты. Сәл артта қалғандар да көрермен қиқуынан күш алып шабысына шабыс қосты. Осы төрт қашықтықта шабысы өтетін болады. Олар құнан бәйге, топ бәйге және 25 шақырым аламан, 31 шақырымды қол аламан болып өтетін болады. Барлық жарыстың жүлде қоры 30 миллион теңге. Осы Қазақстан Республикасы бәйге федерациясы ұйымдастырып отыр жүлде қорын. Бәйгеде алдыңғы 5 орынды иеленген жүйрік Алматы қаласында өтетін ел біріншілігінің финалдық кезеңіне жолдама алды. Дүбірлі жарысқа арнайы ат терлетіп келген оңтүстік Қазақстанның шабандозы бәйге жақсы ұйымдастырылғанын айтады. Осы спортта 5 жыл қатысқаным. Осыдан бір 5 машина аттым. Олимпиада тұрып жүрдім 2023-те. Республикалық жарыстан қосқан дейін орнап көрсе. Иә. Шымкент қаласында топ аламан тұтқам олимпиадты 2023-те. Ақтөбеде өттім аламанды олимпиадтан 2023-те. Көрермен делебесін қоздырған бәйге қорытындысында бірінші орын астаналық Бақтор атты құнанға бұйырды. Шабандозы Исманур Ертөс. Ат иесі Оразбаев Алмаз, бапкері Тукенов Мақсат. Екінші орынды Фантастик еленді. Үшінші орын маңғыстаулық Синьораға бұйырды. Ал төртінші орын жерлесіміз Айтолқынның еншісінде. Шабандозы Әли Қалқамжай. Ат иесі Берік Есенғали, бапкері Нұрбек Райымбек. Ал бесінші орын Ақтілек шабандозына бұйырды. Ат иесі Жексенбай Ахметов. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Монами косметикалық дүкенінің 18 жылдығы кең көлемде аталып өтті. Дүкен жұмыс істеген жылдар ішінде қала тұрғындары үшін әлемдік жетекші брендтердің косметика және дене күтімі өнімдерінің кең ассортиментін ұсынатын нағыз сұлулық орталығын айналды. Оралдағы Монами косметика дүкені құрылған күндеріне орай мерекелік шара ұйымдастырды. Нарықтағы 20 жылға уақыт ішінде Монами әр тұтынушыға оның ішінде сұлулардың бет күтімі мен саулығын сақтауда ерекше сапалы қызмет көрсетіп қана қоймай, көпшіліктің сүйікті дүкеніне айналды. Сегодня компания Монами, біздің компанияның өзіндік ерекшелігі бар. Біз әр тұтынушыға махаббатпен қызмет көрсетеміз және әр тұтынушының жүрегінен орын таптық. Бұл қызметімізді одан әрі де көрсете береміз. Сұлулықтың символына айналған Монами әлемдік брендке айналған косметика компаниялармен жұмыс жасайды. Атап айтқанда итальяндық Dolce & Gabbana, Pupa, Callista тағы да басқа. Тек сапаға ғана жұмыс жасайтын Монами алдағы уақытта өзге де шетелдік инвесторлармен бірлесе қызмет етуді жоспарлап отыр. Dolce & Gabbana 40 лет. Монамиді қуанышты күнімен құттықтау үшін келіп қалдық. Жалпы бұл іс-шараға Оралдың барлық ханымдары келуге ниет білдіріпті. Бұл дегеніңіз бәріміздің көңілімізден шығатын ең сүйікті дүкен деген сөз. Құтты болсын, өте қуаныштымын. Диляра мен Монами компаниясына рахмет. Бұған қоса Монами өз тұтынушыларын қуанту үшін бірқатар жобалармен жұмыс жасауда және мерекелік жаппай сатылымдарды ұйымдастырмақ. Дорогие наши любимые клиенты, приходите за счастьем Монами. Монами тек әйел затының ғана емес, ер азаматтардың да сүйікті компаниясы. Косметикадан бөлек парфюмдардың түпнұсқасын еш делдалсыз ұсынатында еске саламыз. Жаңа оқу жылына дайындық жұмыстары қалай жүргізілуде? Бұл туралы 27 тамыз сағат 19:30 жаңа алаң ток шоуында талқыланады. Бүгінге келіп түскен жаңалықтар легі осындай болды. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық. Жүргізушілерге киім ұсынған Купер дүкені. Купер ерлер киімі бутигі. Сити центр сауда ойын сауық кешенінің 3-ші қабатында. Және Азия Мол сауда ойын сауық орталығының 2-ші қабатында орналасқан.